Мемлекет басшысы алдағы 5 жылдың ішінде ел бойынша кем дегенде 90 мың орындық жатақхана орны салынуы тиіс деген болатын. Президент тапсырмасына сәйкес бұл бағытта облыста ауқымды жұмыстар жүріп жатыр. Қостанайда студенттер үйі пайдалануға берілді. Жатақхана барлық қажетті техника жиһаздармен жабдықталған. Мемлекет тарапынан студенттерге жасалып жатқан қолдаулар шексіз. Соның бірі университет қабырғасында оқитын жас буынды баспанамен қамту. Бұл ретте Қостанай облысында ауқымды жұмыс атқарылуда. Соның бірі жаңадан ашылған 324 орындық студенттер үйі. Жатақхана 3 қабатты 4 ғимараттан тұрады. Жалпы аумағы 3855 шаршы метрді құрайды. Мы целенаправленно работаем над тем, чтобы... Жатақхана тапшылығын азайту үшін мақсатты түрде жұмыс істеп жатырмыз. Университетте 324 орындық жатақхана салынып, бүгін міне ашылуы өтіп жатыр. Осылайша қазіргі таңда бұл мәселе 100% шешімін тапты. Сондықтан қазір пәтер жалдаудың қажеті жоқ. Себебі студенттер үйінен барлығына орындар берілді. Осы уақытқа дейінде бірқатар оқу орнында жатақханалар салынған болатын. Студенттерде тек бір ғана мақсат болу керек. Ол алаңсыз оқуға көңіл бөлу. Университет басшылығының айтуынша, студенттерге мол мүмкіндік жасау айрықша маңызды. Себебі еліміздің ертеңі бүгін еш кедергісіз оқуын жақсы оқып, өз ісінің маманы болу керек. Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың және де мына министрліктің облыс әкімшілігінің мынадай үлкен шешімімен қазіргі кезде мына жастарға жағдай жасалу, студенттерге білім алуға көптеген жағдай жасалып жатыр. Ол үшін бірінші студенттердің жатақханалары құрылыс және жатақханалар дефицитін жоғалту. Біздің университетімізде жатақханамен қамтамасыз ету 100% толығымен шешілді. Бұл сұрақ қазір мәселе жоқ, тек қана студенттерге осындай жағдай жасалғаннан кейін жақсы білім алып, ертеңгі күні елімізге қызмет жасауға өз үлестерін қосады деген үміттеміз. Строительство общежитий на 320 мест. Бағдарлама аясында 324 орындық жатақхана құрылысын жүзеге асыруға қол жеткіздік. Осы ретте студенттерге айтарым, сіздер алғашқы табалдырға аттап қоныстанып жатқан буынсыздар. Барлығы жақсы болсын. Тек жайлылықпен ерекше есте қалар естеліктер тілеймін. Студенттер үйі кірсе шыққысыз, кең бөлмелер жарық жайлы. Қажетті тұрмыстық техникалар мен жиһаздармен де жабдықталған. Әр қабатта тәртіпті коменданттар қадағалайды. Бұл бірінші кезекте әр студенттің қауіпсіздігі үшін аса маңызды. Бұл жатақхана бізге, яғни студенттерге өте қатты ұнайды, және де студенттерге керекті барлық жағдайлар қарастырылған. Жатақхананың бағасы өз бағасына тұрарлық, әрі қолжетімді, және де барлық қауіпсіздік шаралары қарастырылған. Және де университеттің жаяу қашық жатақханаға жаяу қашықтықта орналасқаны өте қуанышты. Сонымен қатар жаңа студенттер үйінің ашылуы ол оқу орнының дамуында маңызды қадам болып табылады, және де оқу процесін жетілдіреді. Студенттердің өмірін жақсартуға, және де оқу орнының дамуына өзінің үлесін қосады. Аймақ басшысы студенттер үйінің ішкі көрінісімен танысты. Ас үй, жертөледе кір жуатын арнайы орын, қойма бөлмесі бар. Жақында фитнес-клуб, демалыс орны, дүкен, салон ашу жоспарланып отыр. Осылайша Ахмет Байтұрсынұлы атындағы Қостанай өңірлік университетінде жатақхана тапшылығы жойылды. Студенттердің барлығы жатын орынмен қамтамасыз етілген. Бейбіт Нұрмұқанов, Әмірлан Байғоныс, Ер Ахметшин, Қостанай телеарнасы.